Бірер сағаттан соң Астанада мемлекет басшысының қатысуымен елді жаңа индустрияландыру, Қазақстан барысының серпіні атты жалпыұлттық телекөпір басталады. Онлайн-режім барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев индустрияландыру картасына енген жобаларды іске қосады. Биыл жыл қорытындысы бойынша Қазақстанда жалпы сомасы 1 триллион теңгеден асатын 100-ден астам жаңа индустриялық жоба іске қосылады деп жоспарлануда. Сондай-ақ бұл кәсіпорындарда 10 мыңға жуық жұмыс орны ашылмақ.